Валюта саласын интеграциялау Евразиялық экономикалық одақ елдерінде ақша бірлігін 40-42-ке дейін шешілуі тиіс. Бұл Ресей Федерациясының президенті Владимир Путиннің орталық банкпен министрлік кабинетіне берген тапсырмасы. Валюта нарығын біріктір бізге не береді? Қазақ қаржы институттар бұған дайын ба? Тақырыпта тілшіміз Әмір Болат Құсайынұлы тарқатады. Кремль ортақ валюта нарығын құруды жылдамдатуға қанша асықса да, олардың бұл әрекеті кемінде алдағы 5 жылсыз қаспайды. Путиннің бастамасына еліміздің саясаттанушылары мен экономистері осылай деп жауап қатуда. Ортақ ақша бірлігін құрудан бұрын Қазақстан, Ресей, Беларусь арасында шешілуі тиіс өзге де дүниелер шаш етектен. Алдымен сауда-саттық, экономикалық байланыс пен дағдарысқа қарсы әрекеттер реттелуі тиіс. Евразиялық экономикалық одақты есепке алатын болсақ, оның ішінде ең басты жағдайы қазіргі кезде экспорттық, импорттық операцияларды жүргізу, кедендік одақ барысында қандай да бір техникалық мәселелерді шешу. Ал валюталық қаржылық одақты алатын болсақ, ол кезінде президент Лукашенконың өзінің айтуы бойынша, өзімнің президенттігімнің кезінде ешқандай валюталық одақ болуы мүмкін емес деп өзіп айтқан болатын. Бұл дегеніміз Белоруссия тарапы да өз алдынан Қазақстан сияқты осындай қандай да бір ортақ валюта құру идеяларын әзірше ерте деп айту пайымдауы дұрыс екен деп айтуға болады. Әу бастағы келісім бойынша бірыңғай қаржы нарығы 2025 жылға қарай жүргізіле бастауы тиіс. Бірақ рубльдің девальвациясынан соң Путин басқаша пікір білдіре бастады. Ортақ ақша шығарудың сыртында валюталық нарықты бір жүйеге келтіру де көтерілген. Бірақ үш ел қаржы институттары Евразиялық кеңістікте еркін жұмыс жасаса, оның зиянын тағы біздің банктер тартпай ма деген күдік туады. Енді бұл кәсіпкерлермен салыстыруға болмайды менің ойымша, қаржылық саланышы. Өйткені кәсіпкерлердің жағдайы кішкене онсыз да түсінікті болды. Бізде кәсіпкерлеріміз отандық өндірісіміздің төмен деңгейі белгілі дәрежеде осыны айғақтады. Кішкене осы да бәсекелікке төтеп беру қиын болды. Ал енді банктердің жағдайына қарайтын болсақ, осы жаңа ТМД мемлекеттердің арасында біздің банктер даму жағынан алдыңғы орындарда деп айтуға болады. Валюталық нарықтың бірігуі біздегі банктердің бәсекеге қаншалықты қабілетті екендігін айқындап береді. Тұтынушысынан айырылмау үшін несие саласы сәл де болса төмендеуі мүмкін, бірақ елдегі екінші деңгейлі банктердің тек 5-тен 1 ғана операцияларды жасауда тәуекелге бара алады. Қалғандары қаржылық қорын үнемі толыққанды ұстап тұруда сақтандырылмаған. Көңілге күдік ұялататын бұл пікірді Алматыда өткен бірінші Евразиялық форумда тағы да экономистер көтерген еді. Сарапшылардың сынауынша елдегі банктер Евразиялық экономикалық одақ елдерінің банктерімен бәсекеге түсуге қабілетсіз десе, енді бірі бұл ұстаныммен келіспейді. Национальный банк вводит определенные. Қазіргі таңда ұлттық банк өзге банктерді тұрақты болуға және қор жинауға міндеттейтін белгілі бір талаптар қоюда. Жуырда ғана валюта бағамына қатысты біршама ауытқулар болды. Ол кезде тұтынушылық несиелерді шығарып алу мәселелері туындаған сәтте біздің банктердің барлығы дағдарысқа төтеп берді. Бүгінгі күні елімізде екінші деңгейлі банктердің саны 38 болса, олардың төртеуі ресейлік қаржы институттары. Ал ресейде дағдарысқа дейін 1000-ға жуық банктер болса, дағдарыс қыспақ қалған соң олардың саны 800-ге дейін бірақ қысқарды. Бұл тұрғыда Ресейдің санкциядан қысылып жасаған саяси мәлімдемесінен бұрын бізге ұлттық теңгені нығайтудың жолын қарастырған жөн. Әмір Болат Құсайынұлы, Нұрлан Қуанышев, Алматы телеарнасы.